Өзгеде жаңалықтарға ауыссақ, 23 маусым мемлекеттік қызметшілер күні осыған орай мегаполистегі мемлекеттік мекемелерде мерекелік шаралар қызып жатыр. Озат қызметкерлердің еңбегі ескеріліп отыр. Мереке күнде марапатқа бөлінгендердің бірі Әл-Фараби аудандық мемлекеттік кірістер басқармасының қызметкерлері. Жұмыс басты азаматтар мекеменің ішінде 10 минут уақыттарын бөліп, бір-бірін құттықтады. Басқарма басшысы құттықтау тілегін айтып, озат қызметкерлерге алғыс хат табыстады. Біздің ұжымымыздың арасында 23 маусым мемлекеттік қызметшілер күніне орай ұжымымызды жинап құттықтау рәсімін өткіздік. Оның ішінде өзіміздің арамызда еңбек өтілі жоғары, еңбек сіңірген әртесімізге кәсіподақ ұйымының атынан демалыс орнына, сарағаш орнына бүтек жолдама сұнылып берілді. Сондай ақ мемлекеттік кірістер комитетінің төрағасы атынан берілген алғыс хаттарымыз бар. Мерекелік шарада үздік қызметкер тәрбиелеген ата-аналарда құр қалмады. Оларды арнайы шақырып, ұрпағына адал тәрбие берген үшін марапатталды. Солардың бірі Төлебай Тастан, оның қызы осы басқарманың озат қызметкері. Қызымызды бүгін марапаттауға шақырған екен, сол ата-анасы есебінен бізді келіп, қоса құрметтеп, ұстап отқандарына рахмет айтқым келіп тұр. Тілікте істеріңізге табыс тілейміз, әрқашан жақсы жағынан көріңіздер. Биіктерден көріне беріңіздер, Құда қаласа мекемелеріңіз елімізге адал үлкен үлес қоса берсін деп тілеймін. Салық мемлекеттің қазынасы. Салықтан түскен ақшаға елді көркейтуге бағытталған ауқымды шаруалар атқарылады. Сондықтан табысынан салық төлеу әр адамның парызы. Мемлекеттік кірістер басқармасының қызметкерлері осы сарында аянбай тер төгіп жүр. Лаура Сарман, Кенжехан Дүйсенбәлі, Мәлік Нұрлыбек, Асқарұлы, жаңалықтар.